Тұрсынхан Исабеков Шымкент пен Ақтөбенің ортасына жүк тасиды. Айтуынша ай сайын 15 мың шақырым жол жүреді. Шығынды азайту үшін бірер жыл бұрын көлігін жанармай орнына газбен жүретіндей қылып өзгерткен. Бірақ соңғы 2 айда сұйытылған газдың күрт қымбаттауы оның үнемдеу жоспарын тағы бұзған. Шымкент, Қызылорда, Ақтөбеге дейін құямыз. Шымкент пен Қызылорда сол 113-115 болып тұр ғой. Жоғары бағасы. Енді төменде осы Ақтөбе бұрын 55-57 теңгенің газы қазір Ырғызда 80 теңге болды. 85 теңге болды даже, кеше 85 теңге болды. Баға жөнінде сөйлесуге бәсекелестікті қорғау департаменті құлықсыздық танытты, ал әкімдік мәліметінше газ ай сайын кем дегенде 5% қымбаттап келеді және қаңтар айынан бастап сұйытылған газ еркін саудаға жіберіледі. Ең арзан республикамызда газдың көлемі ол осы Ақтөбе мен Маңғыстау өңірінде. Нақты айтатын болсақ, Маңғыстауда 60-70 теңгеден сатылса литріне, біздің Ақтөбеде 63-ден 80 теңгенің аралығында сатылып жатыр. Орташа бағасы бірақ 72 теңге. Ресми есепке қарағанда Ақтөбе облысында 48 мыңнан астам автокөлік сұйық газбен жүреді. Оның бәріне ай сайын 13 мың тонна газ керек. Облыстық газ жеткізушілер қауымдастығының төрайымы қымбатшылық зардабын жүргізушілер ғана емес, газ құятын бекет иелері де тартып отыр дейді. Поддерживая иностранных инвесторов или шетелдік инвесторларды өндірушіні қолдай отырып, халық туралы біреу ойлай ма екен? Сұйытылған газ әрдайым альтернатива болды, ал бензиннен анағұрлым арзан еді. Шетелдік инвестор экологияны бүлдіріп, газды ауаға тонналап жағып жатқан кезде, сұйытылған газ неге қымбат болу керек? Биржаның аты биржа, ол жерде ештеңе де арзан болмайды. Еркін саудаға кетсе, газ тағы қымбаттайды. Биржа ешкімнің жағдайына қарамайды. Дорог, что не каждому даже в будущем по карману. Қазба отыны көп болса да, Қазақстанда газ бен жанармай тапшылығы жиі байқалады. Алайда газдан бөлек, биыл жаздан бері елдің әр өңірінде дизельдің де бағасы күрт өсті. Мұның себебін үкімет тұтынушы көбейді және көрші елдердің көліктері тасып әкетіп жатыр деп түсіндірді. Мәншүк Асаудай, Жаңагүл Жүрсін, Азамат Жанқатов, Азат Ньюс.